фейсбук пен ата атажұртты қайтадан қыса бастады міне бір айдың ішінде фейсбукте екі аккаунтым бұғатталды ашық тұр бірақ кіре алмаймын кіру мүмкін дейді өз телефоныммен өз поштаммен тіркелгем жаңағы тексеруші кодты confirmation кодты жібер деп поштаға жазамыз телефон нөмір жазамыз келмейді кіру мүмкін емес болып тұр бұл бір екіншісі ютуб кеше жеті видео сөйлеп салдым оның тек екеуі көрінеді бесеуі көрінбейді артынан үшеуі көрінетін болды көрінетіні біреу қосылды төртеуі көрінбей ал қызық болғанда бұндай құбылысты ғалым жанын айтады 18-19 жылдар солай болды дейді жұрттар видео арыз беріп алып менің арызым жоқ қой жоқ қой дейді дейді ол менен көрініп тұр дейді кейбіреулерден көрінеді дейді ал олардың өзінен көрінбейді сосын міне сенің арзың деп сілтемесін тауып алып жіберсең сілтемені шертсе көрінеді дейді ал сілтемесіз атажұрттан тіке іздесе көрінбейді дейді яғни ютубте фейсбукте бұлар әбден тойған бізді бұғаттап бұғаттаған сайын Ютуб былтыр бұғаттаған кезде үш күнде 400 жүз медиа жазғанда ютуб жаңағы таң болып отыр ғой мына не сұмдық не каналды бұғаттап қойдық деп содан кешірім сұрап отырып қалпына келтіруге мәжбүр болды facebook солай. солай фейсбук бұғаттайды бұғаттаған сайын медиада медиа шулатамыз фейсбуктың жаңағы бұның бәрі оған минус болады оның жаңағы үшін саясаты әшкере болып қалады енді содан бұлар алгоритмдерін өзгертіп бізді қысып осындай отырсақ опақ тұрсақ сопақ жатсақ жалпақ жіберетін арамза қулыққа көшті сөйтіп өз аккаунтымызға өзіміз кіре алмай тұрмыз ал фейсбукте сөйтті міне екі аккаунтқа кіре алмай қалдық ал ютубте салған видеомыз тек жүз адамның ішінде онына көрінеді тоқсанына көрінбейді мысалы жеті видеоның үшеуі көрініп тұр жүз адамның жүзіне ал ол жеті видеоның жаңағы төртеуі жүз адамның тоқсанына көрінбейді онында көрінеді міне алгоритм деген осылай жасап қойды А фейсбук басы ба, бүтін біз кіре қылды енді бүгін тағы да латын жазуымен латын таңбасымен серікжан біләш деп тағы біреуін аштық оның ана бұрынғы латын жазуындағы серікжан біләш деген аккаунттан айырмасы мына қазіргіміде мына артымда анау бомбалаушы ұшақ жойғыш ұшақтың суреті тұр бол енді сол белгі фотосы ұқсамайды енді бұның барлығы неден аяқ астынан ә, неге бұлар бізді қыса қалды қазақ пен қытай ымыраласып ә, міне теңсіз әділетсіз шарттар жасап жатыр қазақтың тәуелсіздігін қытайға сатқалы отырмына мына назарбаев тоқаев системасы енді осы әділетсіз теңсіз шартқа кім қарсы тұрып жатыр біз қарсы тұрып жатырмыз біз қарсы тұрғанда халықты ереуілге шық жеке пикет өткіз наразылық өткіз үйіңде отырып көшеде отырып нараз екеніңді айтып видео түсір деп жатырмыз иә енді осы сөзіміз міне халыққа жетті видео үндеулер шығып жатыр әлеуметтік желіде наразылық басталып кетті міне анау төменгі палата қабылдап қойған мәжіліс енді жоғары палата сенат қабылдағалы жатыр енді осының барлығы нені білдіреді қазақ қоғамы көтеріліп кете ме деп шошып отыр сонымен қытай мен Қытайымен қазақ билігі астасып анау фейсбук пен ютубтың админдерімен келісіп отыр оларға қанша миллион төледі біз білмейміз бірақ кем дегенде оларға жеке админдерге төлегеннің сыртында админ емес ең жоғары қожайыны шешеді ғой оны олә біздің wватсап группада он админ болса оны жеке жеке шешетін шаруа емес енді олар қытайдан тіке тапсырыс алып отыр қандай тапсырыс жарнамадан тапсырыс түседі мысалы youtubке қытайдың ұлттық компаниялары миллиардтап доллар жарнама береді фейсбукке де қытайдың компаниялары миллиардтап жарнама береді егер сен біздің талабымызды орындасаңыз онда сізге төлейтін жарнаманың ақшасы мынша пайыз асады дейді бітті оның бәрі тонна тонна доллар деген сөз әңгіме қайда жатыр тура мына біздің қытайға қарсы күресіміз шырқау шыңына шыққан кезде міне біздің бір айдың ішінде екі аккаунтымыз бұғатталды бүгін міне латын жазуындағы серікжан біләшұлы деген аккаунт міне бір ай қызығын көрер көрместен міне мүттәйім кетті қыршыннан қиылды қайтадан бір аккаунт аштық енді оған бес мың дос қосылып оның ішінде ол, ол қазағының бәрі бірден естіп хабарланып әлде дос болып дос болмаса да ана лайк дегенді басып ана менің парақшамның ішіне кіріп ана жерде лайкты басса сіздің желіден сіздің лентадан шығып тұрады оны біздің қазаққа үйрету деген енді ол енді ғарышқа ұшқаннан қиын ютубтың былай қинап қоюы да осыдан сондықтан бұл мәселенің мәні мен мағынасы осында иә yeah! жаңағы қосарлап шауып жандай шауып мынау тақиялы шайтанмен жер бол осы тақырыпты көтеріп жатыр екен көтере берсін болға да тақиялы шайтанға да өзін еуропада енді саяси күрескер қылып сомдап образдап көрсету керек олай істеген өте дұрыс істесін себебі біз оларды қазақстанда жазалай алған жоқпыз бірақ еуропада жазалаймыз жазалаймыз жазаның сұмдығын көрсетеміз оларға бірақ біздің мақсат қазір біреуді жазалау жазаламауда емес біздің мақсат біз қазақстанды қытаймен болатын осы теңсіз келісімшарттардан бас тартқызу осыған бүкіл халық болып наразылық таныту сен тымпиып тыныш жатсаң халықара назар аудармайды сен наразы болып үйде үндеу тастап ереуілге шығып туыс туған болып үндеу тастап басқа тақырыптың бәрін қайырып қойып осы теңсіз жатқа қарсы болсаң мықты пысық жігіттер бар, 15 күнден қамалсаң конференция видеоконференция конференция баспасөз мәслихаттарын дөңгелек үстелдер өткізсең ақпараттарға шығарсаң батыс медиасына жарияласаң сонда батыс назар аударады мына қазақтың жігіттеріне айтам. 15 күнге қамалғаннан қорықпай наразылық шерулерге шығыңыздаршы плакаттар алып ол 15 күн жатып шыққандан жаман болмайсыңдар мына америкаға еуропаға қашып барып алып ойбай секе аға бәлен ақша берей, бізді саяси белсенді деп еді деп куәгерлік жазып беріңізші деп мені қинағанша мені өтірік жазуға жаңағы көндіреміз деп қиялдағанша 15 күн қамалыңдар бітті саяси белсендісің қамалмайсыңдар мен, еркек тоқты құрбандық анау қапарақат фейсбукте мен бір постымма комментарий жазып, анау қаңғып жүрген қалың қашқын пысқындар мына еуропа америкаға қашатын соларды жаңағы 15 бес 20 000 доллар жұмсағандарын жолға шашқандарын лекциямда айтсам айтады солар дейді жаңағы жүз теңгені саяси белсенділердің бұлын төлеуге де қимайды дейді бірақ америкаға жетуге 15 бес 20 000 доллар шашады дейді дәл дөп сөз ғой міне бийшаралық сол қазақтардың бийшаралығы солар бар ғой анау он долларды ана делдалдарға арамза сумрайларға шашып америкаға жетіп жанын шүпірекке түйіп иә тау асып тас басып тымсақпен алысып батпаққа балшыққа батып кету құйға батып кету қаупіне қарамай ә, тесік тесік шұқыр шұқыр көпірден жүріп анау жаңағы толқыннан толқынға секіретін секіргенде аспан құшып кете жаздайтын кемелерде анау кокаин героин шегіп алған сүмелектердің кемесінде отырып 5 адамдық көлікке он адам отырып міне сөйтіп камаздың төбесінде сөйтіп таласып америкаға жетуге он бес мың жиырма мың доллар шашса шашады мына ұлт үшін күресіп жүрген белсенділердің кем дегенде мына сұмырай биліктен айыппұл әкімшілік айыппұл салған ақшасына бір мың теңгесін атамайды әй құдай әділеттей сен сондай арамза халықсың иә сен сондай қорқақ жалтақ халықсың иә жаңағы өзіңше жаңағы ауырдың астымен жеңілдің үстімен жүргің келеді құдай саған осындай сор беріп қояды ғой құдай бар ғой ешкімнің қақсын жемейді күрескен тура сол үшін жапасына шыдаған халықтарға мен жақсы өмір сыйлап отыр өзі жалтақ өзі қорқақ өзі бос сөзді өзі табансыз табанның бүрі жоқ сөзінің байламы жоқ аузының пәтуасы жоқ ісінің берекесі жоқ халыққа үйіса алмайтын ақиқат үшін күресе алмайтын халыққа осы сорлы өмірді жазып қойған мынандай қанышер, қарақшы билікті беріп қойған қазақ бәрі өз қолыңда ғой құдайды алдай алмайсың құдай деген бір супер ол бүкіл кеңістік аспан тау жер әлем бәрі құдайдың камерасы ол сенің жүрегіңдегі ойыңа дейін біледі ол миыңның қуысында қатпарында неіп жатқанын біледі сенің көрген түсіңе дейін біледі ол құдай сен құдайдың өнімісің құдай сені жасады сенің не ойлап не жоспарлағаныңа дейін біледі сен осы арамза бықсық жаңағы ауырдың асты жеңілдің үстімен жан бағып ешкіні апа текен жезде деп күн көріп жақсы өмір сүріп кетем, анадан қорқып мынаған жағым жағымпазданып мынаған жантақтап жамбағам дедің ба бітті өмір бойы сол жалтаң болып өтіп кетесің ғой сорлы қазақ кеудеңді керіп күрессеңші күрес алмасаң кем дегенде қол көмек мал көмек ой көмек дейді қол көмегіңді бер мал көмегіңді бер ой көмегіңді бер ай ә, не айтамын енді күйіп кеттік қой күйіп кеттік сосын айтып жатырмын енді да. ренжімеңіздерші мынау сан диего калифорнияға келіп дем алып демалып жүріп қазақ тойлап, біраз ыза да күйікте қатты қатты айтып қалдым енді бетіме анау крем жағамын деп ұмытып кетіппін қайсы күні бір жолдасым звондайды иә бүгін кеш деген ғой ой секе бетің тура қып қызыл болып күйіп кетіпті ғой дейді кірем халал халал ма харам ба деп соның фәтуасын сұрайын деп молдекеңдерден соны жақпап едім күйіп кетті деп қояды сол шексіле салып күліп жатыр енді демаламын ғой деймін соңғы кезде қатты заланып күйік болып жүрмін мына фейсбуктың бізді бұғаттағанда күйік болды Ютубтың айтып бізді шектеп тежеп тастағанда күйік болды а қазақ жатыр енді рахат өзі рахат қазақтарға болды анау бір ата жұрт күресіп жатыр ғой серікжан бар ғой ата жұрттың жігіттері қыздары бар бекзат бар қапар гүлжан бар тілек Бо бар болды олар олар бала шаға асырау керек жұрттықтар жаңағы машинасы бензинмен жүрмейді сумен жүреді күннен батерека алып жүре береді тамақ ішпейді олар олар су ішесаса болды жүре береді міне ал біз қытайға қарсы күресіп жатырмыз мына халықаралық дау қозғадық міне бүкіл әлемдік ағылшын тілді қытай тілді медианы шулатып жатырмыз қытай тілді десе ойлама тек қытай халық республикасы деп американың еуропаның қытай тілді медиасын шулатып жатырмыз ағылшын тілді америка еуропаның ағылшын тілді медиасын шулатып жатырмыз ей біз істеп жатырмыз біз мына теңсіз келісімшартқа қарсы тұрудағы мақсат не анау қой бағып жүрген таксист болып жүрген ана барахолкада тауар сатып жүрген пысық болып қытайға жантақтап шекарада ыржақтап тауар тасып жүрген ата жұрты құрысын біз саясатқа кірмейміз деп жүрген Сен ертең бас салып қытайға қайтармасын деп сен үшін біз шырылдап жүрміз ал сен рахаттанып өз күніңді өзің күйіттеп жүрсің сорлы қазақ оу бізден жасырарсың туысыңнан жасырарсың жора жолдасыңнан жасырарсың қойныңдағы қатыныңнан жасырарсың иә бірақ құдайдан жасыра алмайсың ғой осы бықсық арам сатқын екі беткей табансыз бүрсіз ниетіңді ындыныңды құдайдан жасыра алмайсың ғой қазақ ау осы біріге алмайтыныңнан күресе алмайтыныңнан миллиондап қырылдың ғой енді ойланатын кезің келді